Быйыл әлем халықтары жазушылар одағы қоғамдық бірлестігіне 10 жыл толып отыр. Ұйым 2014 жылдың 18-ші қыркүйегінде Алматы қаласында құрылған. Бүгінде одақтың 34 мемлекетте өкілі бар. Айтулы мереке қарсаңында ұлттық кітапханада жиын өткізілді. Іс-шарада таңдамалы туындылардың тұсаукесер рәсімі де ұйымдастырылған. Ал қазір әлем халықтары жазушылар одағының 2 томдық антологиясы және 1 томдық энциклопедиясы қолданыста бар. Сонымен қатар мерейтойлық басқосу одақтың негізін қалаушы ақын, сазгер, публицист Қайрат Дүйсен Парманды еске алу кешімен тұспа-тұс келді. Айтулы шараға Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Түркия мемлекеттерінен арнайы қонақтар шақыртылды. Істеліп жатқан жұмыстар өте көп. Біздің бәр арманымыз, ойымыз және Қайраттың ойы осы қазақ жазушыларын шетелдерге таныту болған. Қазір шетелдерде 59 жаңа мемлекетпенен тығыз байланыстамыз. Қайрат университетін ақындық өнері бұл бір топты жарып шыққан ақын қатары балайызда. Бағы өзінің бір жазу ұқынасы бар, өзінің стилі бар. Бір қазақ елін, қазақ жергесін бір дүниеге танытсам, ұшыны бір чоң жол қалпарсам деген тілегін атқарып кетті. Бірақ айла жоқ, өмір қысқа екен, жол болса, тірі болса, мұндан да соның іштерін жазып кетмек деп ойлаймын.